Жамбыл облысы Қордай ауылында сауда үйі өртке оранды. Оқиға бүгін таңғы сағат 5-те болған. 500 шаршы метр аумақтың тең жартысындан жуығы түгі қалмай жанып кетті. Қызыл жалын шарпыған нысанның басым бөлігі дәмхана болған. Алдымен асханада тұтанған тілсіз жау жапсарлас жатқан тұрмыстық тауарлар тұрған дүкендерді де алып кеткен. Өршіген өрттен кейін 5 павильонның қаңқасы ғана қалған. Тұрғындардың айтуынша өрт сөндірушілер кешігіп келген, ал құтқарушылар хабарлама кезекші бөлімге жарты сағатқа кеш түскенін айтады. Қоңырау түсімен оқиға орнына 6 минутта жеткен. Сағат 06:40 минутта толық сөндірілген. Өрт сөндіру бөлімшелерінің қызметкерлерінің шұғыл және сауатты әрекеттерінің арқасында жақын тұрған ғимараттарға өрттің өтуіне жол берілмеген. Өрттің шығу себебі мен материалдық шығыны қазіргі уақытта анықталуда. Оқиға орнына анықтаушы мен өрт сынақ лабораториясы жолданды.